мәжіліске қайта оралайық. Парламенттік оппозиция институтын заңнамалық тұрғыдан бекітуді Қасым Жомарт Тоқаев 3 жыл бұрын ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде ұсынған еді. Кейін заң жүзінде бекітілді. Айтпақшы, парламенттік оппозиция туралы заң жобасын 2012 жылы Ақ жол партиясы әзірлеген еді. Сол кезде діттегене жете алмаған Перуашев партиясына енді бәсекелес ұйымдар пайда болды. Өзін өзі ұсынғандар тағы бар. Сондықтан бұл шақырылымның отырыстары қызық болатын сыңайлы. Қоғам арасында шоу болады деп талқылап жатқандар да бар. Өткен жаңа құрамда ақын, журналист, спортшы көп деп. 98 депутаттың қай саладан екен саралап шықтық. Сөйтсек, басым бөлігі заңгер екен. 16 адам. Экономист аз емес, 9. Мұғалім де сонша. Ақын, филолог, журналистерді біріктіріп санадық. 11 екен. Мәжілісмендер арасында мүмкіндігі шектеулі жандар, геолог, зоотехник, агроном, электрик, жылу электр станциясы маманында бар. Ал жаңа құрам енді қалай жұмыс істемек? Айя Мүтәлі талдасын. Парламенттегі бұл апта қарбаласқа толы болды. Депутат болған нести сала Астанаға ағылған ескі де жаңа мәжілісмендер алдымен орталық сайлау комиссиясында бас қосты. Бірін-бірі жаңа қызметпен құттықтап, әріптестермен танысып білісіп жатты. Төсбелгі тағып, куәлік алды. Бір күн өтпей 8-ші шақырылымның 98 депутаты парламенттің ашылу сессиясына қатысты. Әрі қарай мәжіліс залына өтіп, кезек-кезек елге адал қызмет етемін деп ант берді. Ал төменгі палатаның төрағасы болуға аманаттың атынан жалғыз Ерлан Қошановтың кандидатурасы ұсынылды. Спикерді жабық дауыспен сайлау үшін санақ комиссиясы құрылып, 98 депутат бір ауыздан Қошановты қолдады. Бұл мен үшін үлкен мәртебе, сонымен қатар халқымыздың алдында сіздердің алдарыңыздағы үлкен жауапкершілік. Ал Альберт Рау мен Дания Испаева спикердің орынбасарлары болды. Ал өзге депутаттар әр сәрсенбі сайын өтетін мәжіліс залына партиялық тізіммен емес аты жөнінің әліппедегі реттілігімен жайғасты. Оларды тәжірибесіне қарай 7 комитетке бөлді. Алғашқы жұмыс күніндегі абыр-сабыр мұнымен біткен жоқ. Құжаттарын құшақтаған депутаттар кабинеттеріне жайғасуға асықты. Алғаш рет депутат төсбелгісін таққан Абзал Құспанның да алғашқы жұмыс күні қауырт. Мәжілісменге заңнама және құқық комитеті бұйырыпты. Ол да жаңа жұмыс орнына көшіп үлгере алмай жатыр. Табличкамыз да жоқ, аты-жөнімізде ілінген жоқ. Көмекшім есімі Әділет, Әділет Шуақбаев. Осында келіп танысасыз. Иә, осында келіп осы комитетте қызмет етеді екен. Оны көмекшілікке бекітілді. Мынау жағдайға назар аудармаңыздар. Енді көшіп кетіп жатқан азаматтар бар. Мынау енді осы көмекшімнің отыратын кабинеті болса, мынау біздің бөлмеміз енді. Әзірге бұл жерде менің заттарымнан анау 1-2 қағаздан басқа ешнәрсе жоқ. Компьютеріміз әлі жерге қосылған жоқ. Сонсам өзімнің ноутбугымды алып келіп, бүгін мен бастап депутат ретінде сауалдарымды дайындап бастадым. 25 жастағы депутат Динара Наумова да кабинетін жайғастырып үлгермеді. Мәжілісмен сала ауруымен дүниеге келген. Динара өзі сияқты ерекше жандарға көмектесу үшін осыдан 2 жыл бұрын президенттік грантты жеңіп алып, инклюзивті фитнес орталығын ашқан. Динарадан бөлек тағы 3 бірдей мүмкіндігі шектеулі жанға мәжілістен орын бұйырды. Решение са депутатом. Алдағы уақытта мүмкіндігі шектеулі жандарға жан-жақты қолдау көрсетіп, жұмыспен қамтуға және кәсіп ашуына қолайлы жағдай жасауға бар күшімді саламын. Биыл мәжілістегілердің саны 98, оның ішінде 2 айлық үзілістен кейін жылы креслосына қайтып оралған 28 депутат бар. Төменгі палатадағы 40 орынға сайлауда көп дауыс жинаған аманаттықтар жайғасты. Одан кейін ауыл партиясына 8, республика партиясы мен ақжолдықтарға 6 мандаттан берілген. Қазақстан халық партиясына 5 орын берілсе, жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясынан 4 адам депутат болды. Парламентке партиялық тізіммен ғана емес, өзін өзі ұсынып та депутат болғандар бар. Олардың арасында спортшы Ардақ Назаров, Дәулет Тұрлыханов, танымал блогер Дәулет Мұхаевты да көруге болады. Халыққа баспана алу жолдарын үйретіп келген мәжілісмен парламентте де осы мәселені көтеремін дейді. Көп балалы отбасыға 32 шаршы метр ғана үй беріп жатыр әкімдік. Ал соның ішінде 6 адам тұрады кемінде. Жас отбасыларға мотивация беретін тұрғын үй бағдарламаларын әзірлеу керек. Соңғы 3 жарым жыл министр болған Асхат Аймағамбетов те парламентке келді. Білім саласын басқарған ол енді мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитетінде төраға. Аймағамбетовтың министр болған тұста дайындап қойған бірнеше заң жобасы бар екен. Енді соны іске асырмақ.
көп мәселелері бар, проблемалық мәселелер аз емес, онымен біз айналысамыз. Жарты жыл бұрын президент болуға таласқан 3 бірдей кандидат та енді мәжіліс төрінде. Нұрлан Әуесбаев, бұрынғы қарсыласы Жигули Дайрабаев және Қарақат Әбденмен қоян қолтық жұмыс істеуге дайын. Десе де мәжілістің келесі отырыстары тартысты болатын секілді. Қазақтың жаңағы намысына, мүддесіне нұқсан келіп жатса, стакан тұрғызып партаны өлшіп көтеру. Ал мәжілісмендердің бұл бастамаларын іске асыру үшін мықты үкімет қажет. Депутаттар қызметіне кірісе сала премьер-министрді сайлады. Кандидат ұсыну сайлауда басым дауыс жинаған Аманат партиясына берді. Фракция мүшелері бұған дейін үкіметті басқарған Алихан Смайловқа тағы сенім білдіріп, екінші мүмкіндік беруді ұсынды. Соңғы бір жылда үкіметке қоғам тарапынан айтылған сын аз болған жоқ. Бірақ министрлер кабинетінің небәрі бірақ жыл жұмыс істегенін ескеруіміз қажет. Бір жыл үкіметтің жұмысын объективті бағалау үшін тым қысқа уақыт. Қазақстан Халық партиясы дауыс беруден бас тартсақ, жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы Смайловтың кандидатурасын қолдамайтынын ашық айтты. Жаңару керек, түбегейлі жаңару керек. Біздің мынау әбден толыққа батқан жүйені тазаламай, біз алға ешқандай жылжымаймыз. Осылайша отырысқа қатысқан 97 мәжілісменнің жетеуі қарсы болып, 8 адам қалыс қалды. 82 депутат ұсынысты қолдап, Алихан Смайлов басым дауыспен премьер-министр қызметінде қалды. Маған артқан сенімдеріңіз үшін шынайы ризашылығымды білдіргім келеді. Бұл мен үшін үлкен жауапкершілік. Алихан Смайлов премьер-министр болып қайта тағайындалғанмен үкіметтің құрамы толық жаңаруы қажет дейді депутаттар. Премьер-министрдің өзі ауыспаса да, премьер-министрдің кабинеті сапалы түрде қайтадан жасақталып шығу керек деп есептеймін. Жаңа депутаттар жақында жаңа отырыс залына жайғасуы мүмкін. Үкімет басшысын тағайындау үшін арнайы парламентке келген президент мәжілісмендерге кеңірек орын берілетін айтып қалды. Сондай-ақ бұдан былай заң жобаларына дауыс беру кезінде қолдаймыннан бөлек қарсымын батырмасы да көбірек қолданылатын секілді. Аян Мүтәлі, Олжас Берікбаев, Бақтияр Омар, Жасұлан Жақсай, Апта.